13 жылдан бері тойланбаған Қазақстан Республикасының ұлттық мерекесі Республика күнін осы жылы кең көлемде атап өтеді. Осыған сәйкес үкімет қаулысымен өзгерістер мен жаңартулар енгізілді. Облыс және аудан бойынша барлығы 52 мерекелік шара ұйымдастырылады. Мереке күндері республикаға еңбегі сіңген қызметкерлер марапатталып, әскерилер ант қабылдайды. Ал қазанның 25 күні ту көтеру рәсімі ұйымдастырылады. Бұл жағдайда, қазіргі жағдайда республиканың өзінің іс-шара жоспары бекітілді және ол аймақтарға келді. Күні бүгінде бізде облыс бойынша 52 шараны қамтитын іс-шаралар жоспары жасақталды. Тиісті мекемелерге тапсырмалары беріліп, қазір ұйымдастырушылық жұмыстары жүруде. Жалпы негізі республика күніне байланысты медиа жоспарда жасақталған болатын. Қазір әр салада тиісті жұмыстар атқарылуда. Қысқаша айта кететін болсам, жалпы Атырау қаласы және аудандарының ортақ алаңдарында мереке қарсаңында баннер, билборд ілу жұмыстары жүріп жатыр. Сондай-ақ барлық аудандарда және Атырау қаласында мереке қарсаңында мереке күндері салтанатты шаралар, мерекелік концерттер ұйымдастырылады. Халықтың қатысуымен жаңадай шаралар өтеді. Сондай-ақ, мереке күндері бос жұмыс орындары және ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өткізілді.